Өзге жаңалықтар. Маңғыстау облысына мал азығын дайындау мақсатында қосымша 5,3 миллиард теңге бөлу мәселесі шешімін тапты. Ол туралы ауыл шаруашылығы министрінің міндетін атқарушы Ербол Қарашөкеев айтты. Оның сөзінше құрғақшылықтан ең көп зардап шеккен Маңғыстау және Қызылорда облыстарына жем шөп сатып алуға жұмсалған шығындарын өтеуге үкімет резервінен 3,8 миллиард теңге бөлінді. Ал жалпы елімізде 19,7 миллион тонна шөп дайындалыпты. Сонымен қатар азық дайындау проблемаларын шешуге жергілікті бюджеттен 9,1 миллиард теңге бөлінді. Қосымша тағы 4,5 миллиард теңге бөлу күтілуде. Зардап шеккен өңірлердің ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің кредиттері бойынша қарыздарын ұзарту және қайта қарау туралы шешім қабылданып, өтінімдерді қабылдау басталды. Ал астықты аймақтарда жаппай егін жинау тамыздың 3-ші 10 күндігінен басталады. Қуаңшылыққа қарамастан үкіметтегілер экспорттық әлеует жоғары деңгейде қалады деп болжам жасап отыр. Бүгінгі күні республика бойынша барлығы 1,5 миллион гектарға жуық дәнді және дәнді бұршақты дақылдар немесе көрсетілген облыстарға жалпы егін жинау алаңынан 14% жиналды. Өткен жылы дәл осы күнге 1,6 миллион гектар немесе 15,7 алқаптар жиналған болатын. Орташа түсімділік гектарына 10,1 центнер құрап 1,5 миллион тонна астық бастырылды.